Кезекті брифингтердің бірінде құлағым шалып қалды. Алматының өзінде өткен жылы 150 мыңға жуық адам көлік салығын төлемеген. Ал оның жалпы көлемі 6 миллиард теңгені құрайды екен. Бір қала үшін өте қомақты қаржы. Ал осындай ондаған қаланың барын және салықтың да бірнеше түрінің барын ескерсек, жалтарғандардан келіп жатқан залалды айтпай-ақ бағамдай беруге болады. Осыған орай бүгінгі бағдарламамызға мемлекеттік кірістер комитетінің бас сарапшысы Олжас Отарды арнайы шақырдық. Олжас Асангелдіұлы, қош келдіңіз. Енді Алматыдағы жағдайды білдік. Бұл бір қаланың басындағы оқиға. Жалпы еліміз бойынша қандай көрсеткіштер салықтан жалтарғандарға қатысты? Бұл енді сіз көлік құралы салықтары бойынша айтып отырсыз. Бізде мынау қазақта бір жақсы сөз бар да. Парыз адамның, әр адамның парыз мен қарыз дейді. Ата заңымыз бойынша салық төлеу бұл әр адамның парызы. Сонымен қатар қазіргі уақытта мынау салықты төлемей жатқан тұлғаларда қарызын мемлекет алдындағы елдің алдындағы қарызын орындамай жатқан жағдайы бар. Біз бұл жалпы салық мәдениетін қалыптастыру мақсатында көптеген жұмыстар атқарылды. Қазіргі уақытта салығын дұрыс төлеп жатқанда басым көпшілігі дұрыс төлеп отыр. Сонымен қатар дұрыс төлемей жатқандар да бар. Мысалы 552 мың адам Қазақстан бойынша көлік құралдар салығын төлемеген. Олардың жалпы мемлекет алдында берешегі 13 миллиард 659 миллионды құрайды. Бұл көлікке қатысты тек қана. Бұл көлік құралдар салығына қатысты. Өзіңіз ойлаңызшы, 13 жоқшамен алғанда 14 миллиард қарызда соған қаншама нысандар салынады? Балабақша, қаншама мектептер салынатын еді, қаншама аурухана, қаншама біздің мынау Қазақстанның жолдарын жөндеуге сол қаражат жұмсалатын еді. Сонда жаңа қарап отқан 500 мыңға жуық адам 552 мың. Иә, жаңа көлік салығына жалтар жоқ. Жалпы осынша немқұрайлылықтың себебі неде? Жалпы бұл неге байланысты? Мүмкін талап күшейту керек пе? Салықтың көлемі талабы да күшейіп, біздің қазіргі уақытта бұларға арнайы сотқа жолданады салығын төлемеңіз деп. Бір жарым ай хабар арнайы хабарлама жібереді салық берешегін төлеу туралы. Одан кейін сот шешім шығарады. Сот шешім шыққанға да мысалы 30 жұмыс күні бір жарым ай шамасы. Сол бір жарым айдан кейін біз сотқа жібереміз. Сотқа жолдағанымызда оларына бір 10-15 күн қараған кезде қарасаңыз, ода әлі мүмкіндік болады. Сонымен қатар сот шешімі шыққаннан кейін тағы 10 күн мүмкіндік береді ол адамға. Одан кейін сот орындаушыларына берілгеннен кейін тағы 10 күн мүмкіндік беріп отыр да бұған төлеуге. Одан кейін ғана сот орындаушылар арнайы жаңағы көлік құралдарына жаңағы шектеу қойып, сонымен қатар жаңағы басқа да мүліктеріне шектеу қойып, шетелге шыға алмау жағдай көп. Осындай жағдай өте жиі кездеседі. Жаңағы көп азаматтар жаңағы мысалы шетелге шығып бара жатып, өзінің есімін көріп қалып, қара тізімнен реніштерін білдіріп жатады. Сонда яғни ол адамдарға бұрын мүмкіндік берілген, бірталай жыл салықтан жалтарып жүрген азаматтар шамасында ол білді ғой, өзіне арнайы хабарлама жіберілді, сотқа шақырылды дегенде ол бәрін өтіпті, мен түк білген жоқпын деп жеме-жеңген кезде мемлекеттік кірістер органдарын кінәлауға тырысады да бұл дұрыс емес. Негізі әр адамның міндеті болып тұру керек қой, мен мемлекетке не істедім, салығымды төледім ба деп. Мысалы шетелде салығын төлемеу ең ұятты жағдай болып саналады да, кәдімгі қорғаушылар бар ғой соттағы, именно салық жалықтан жалтарған жеке тұлғаларға қорғаушы шықпайды, тек қана мемлекеттік қорғаушы болады. Түсінікті. Ал жалпы осындай салықтан жалтарып жүрген азаматтарға қандай жаза қарастырылған заңда? Жоқ, бұның мысалы жаңа соттың шешімдері қандай болады? Мысалы мәжбүрлей ала ма әлде? Жоқ, мәжбүрлегенде бұның мәжбүрлеп өндіру жолдары қарастырылады, банктегі есепшоттары жабылады, айлығын ала алмайды. Көбісі сол айлығын ала алмаған жағдайда жаңа есінен кетпей сол автокөліктерінің жаңағы көлігін айдауға шектеу қойып, сонымен қатар бізде арнайы мемлекеттік кірістер органдарының қызметкерлерімен мынау ГАИ қызметкерлері бірігіп жұмыс атқарып, көп жағдайда жаңағы айыппұл тұрағына апарып қойған жағдайлар да кездесті. Сонымен қатар бізде мынау мүлік салығы бойынша 906737 адам Қазақстан бойынша миллионға жуық адам екен. Миллионға жуық, миллион демей ақ, 906 мың адам салық алдында берешегі бар. Олардың берешегі 2 миллиард 341 миллион. Бұл да аз ақша емес. Сонымен қатар бізде жаңағы жер салығында 757 мың 267 адам салық алдында берешек. Олардың қарыздары 826 миллион құрайды. Иә, осы жаңа себебін сұрап отқан себебім, кейбір адамдар әлеуметтік желілерде жазып қалып отырады салықтың көлеміне қатысты кішкене үлкендеу деген сияқты. Бірақ бүгін оқыдым ақпараттық желілерден,
тамадыдағы ең төменгі салық өзіміз біздің Қазақстанда екен, рас па осы? Әрине рас, біздің кезеген салық түрі ең төменгі деңгейдегі ол Қазақстан. Бізде Құдайға шүкір салық деңгейін өсірмей жатқан жерде біздің кейде елдер айтады, қазыбайлық тарағай дейді. Қазыбайлықтың барлығының арқасында бізде салық деңгейі төмен. Сонымен қатар, мысалы, мүлік салығын, жер салығын төлеу мерзімі биылғы жылға дейін ағымды жылдың 1 қазанына дейін етін. Оған арнайы хабарлама жібереді үйіңізге жаңағы. Сонымен қатар, сізге хабарлама бергенде төлеуіңіз керек етін. Көп жағдайда бізде деп 2 орынға қойып қоямыз да, сол көлік құралының салығы 2017 жылдың 31 желтоқсанына дейін сіздің мүмкіндігіңіз бар. Сонымен қатар, салық кодының заңнамасына сәйкес, сіз салықты, көлік құралының салығын өзіңізден есептеп, біз мысалы сайтта бүкіл мүмкіндік жасалған, кіресіз КГДГОФ кезет сайтына кірген кезде, сонда қалай есептеу, мысалы 12 жылға төлемесеңіз, оның қанша болады, өсімі қанша болады деген барлық есеп қисап мәліметі бар да, бізде кішкене ғана салық төлеуім керек еді деп жаңа парыз дедік қой, сол парызын түсінсе, қарызында көретін мүмкіндіктер бар. Салық мәдениеті үйден шықпай ақ бүкіл мәліметті алып, сол арқылы төлеуге мүмкіндік бар. Тағы да мынау көп кездесетін жағдай, салықтан көп жалтаратындардың жаңағы бірі кәсіпкерлер екен. Кейбір жаңағы компаниялар миллиардтан асып кетіп жатады берешегі. Бұл мәселені реттеуде қандай шаралар қолға алып жатсыз? Бізде арнайы шаралар қолданады, бұларға аудиторлық тексеру жүргізіп, салықтан төлемеген жағдайда бұның бүкіл есепшоттары, жаңағы мүліктердің бәрін шектеу қойылады, басшылары шетелге шыға алмайды. Сонымен қатар өзінің арнайы шектік деңгейінен асқан жағдайда қылмыстық жауапкершілікке тартылады адамдар. Салықтан жалтаруға болмайды. Сондықтан шамасы келгенше мен бүкіл жалпы Қазақстан халқына айтатыным, мүмкіндігіңізше көшеде бір шамның артық жануын ойлансаңыз, онда сіз салығыңызды төлеуіңіз керек. Түсінікті, иә. Кәсіпкерлерге қатысты бір арнайы өзіндік жоспарлы тексерістер бар ма, жаңағы қалай анықтайсыздар? Оның бізде жаңағы камералық бақылау деген бар, арнайы бізде. Өйткені ең көп айтатыны мынау шығынымыз көп болады дейді, мысалы шығынға қатысты ғой, көп кәсіпкерлер, енді өзіңіз жақсы білесіз ол мәселені. Бұл кәсіпкерлерге жағдай жасалған. Бұл енді біз анау кейбір кәсіпкерлер жылаған кезде қалтаңнан ақша сорып бергім келетін жағдайлар болды, бірақ бізде салық заңнамасында барлығы қарастырылған. Егер сіздің кірісіңізден шығысыңыз көбейіп кеткен жағдайда сіз салық төлемейсіз. Оны арнайы жалпыға бірдей режимде жұмыс атқарады. Ол бірақ дәлелдеу керек бүкіл кіріс шығысын. Біздің кейін ол неге салық төлемеді деген жағдайда тексеріс жүргізген кезде ол дәлелдеп шықса, оған арнайы жеңілдік қарастырылған. Мысалы, биылғы жылы сіздің кірісіңіз 10 миллион, бірақ шығысыңыз 12 миллион болса, сіз салық төлемейсіз. Келесі жылғы салық есебінде сіз жаңа қалған 2 миллион қарызға кіріп кеттіңіз ғой. Ол келесі жылғы табысыңыздың есептеп келген кезде, келесі жылы мысалы 15 миллион табыс таптыңыз, шығыныңыз 10 миллион болды. 5 миллион табыс тауып тұрсыз ғой. Сол кезде жаңағы 2 миллион тағы есептеп сіздің таза табысыңыздан ғана салық төленеді. Бұл барлығы несі? Иә, мынау кәсіпкерлікке қатысты мынау көрермендердің бірі жазып жіберді. Қазір мынау әлеуметтік желідегі сауда қызып тұр ғой, ғаламтор арқылы әртүрлі жаңағы тауарларды сатып жатады, жарнамалап жатады. Оларды бір бақылап, ол жаңағы салықтан жалтармаудың алдын алуға бола ма? Мысалы, көбіне жаңағы салықтан қашатын сияқты ол жақта. Бұл бағытта да электронды сауда саттыққа да арнайы заңнамалар жетілдіру шаралар қарастырылып жұмыс атқарылып жатыр. Көптеген жаңағы интернет арқылы, әлеуметтік желі арқылы саудасын жүргізіп қашып құтылам деген мүмкіндік жоқ. Оларға біз шара қолданып жатырмыз. Жалпы мүмкіндік бар дейсіз ғой қадағалауға. Енді қазіргі уақытта кез келген табыс тапқан кәсіп иелерін біздің мемлекеттік кірістер органының қызметкерлері қадағалап соған жұмыс атқарып жатыр. Уақытпен санаспай осы қазіргі біздің еліміздің экономикасы, мысалы Астананың өзі қараңызшы қандай көркейіп бара жатыр. Соған біздің салық қызметкерлерінің үлесі зор деп айтамын. Түсінікті, бұл кәсіпкерлерге қатысты. Бұдан бөлек тағы да мына әлеуметтік желілерде болсын, ел аузында болсын көп айтылатыны, қазір мынау шоу бизнес өкілдері жаңағы білесіз ғой өзіңіз, салықтан көп қашады дейді. Енді ол енді рас шығар. Жалпы бұл мәселені қалай реттеуге болады? Енді кейбір сайттар бізде жазып жатыр, пәленше пәлен мың долларға, пәлен тойға барады екен, жылына табысы мынандай болады деп. Қазіргі таңда біздің Қазақстан бойынша шоу бизнес өкілдерін
жалпы біз тексеріп қадағалап отырмыз. Қадағалаусыз кез келген кәсіп иелері пайда табуатын мүмкіндіктің барлығына біз қадағалау жүргізіп жатырмыз. Бақылау жоқ деп айтуға болмайды. Ал олар төлеп жатыр ма салықты жалпы? Әрине, қазіргі шоу бизнес өкілдері төлеп жатыр. Сонымен қатар жаңа күн мен түн қатар жүретін сияқты төлемей жатқандар да бар. Мысалы, Қазақстан бойынша 1679 заңды және жеке кәсіпкерлер болып тіркеліп, шоу-бизнес өкілдері салық төлеп отыр. Олардың сол жұмысшы санының өзі 2475 адамға жұмысшылар бар бұлардың ше. Сонда қараңыз, қаншама адамды жұмыспен қамтыр. Сонымен қатар 2016 жылы 58 миллион, жалпы алған кезде 59 миллион табыс салығын төлеген, 46 миллион әлеуметтік салық төлеп отыр. Шоу бизнес өкілдері. Түсінікті, жаңа тіркелген деп қалдыңыз ғой, яғни тіркелмегендер де бар ғой. Тіркелмегендер де бар. Бұл біздің өнер әншілердің арасында да, басқа да өнер адамдарының арасында тіркеліп, алдыңғы қатарда ауыз толтырып айтуға болатындай өнер иелері бар. Сонымен қатар бізде тіркелмей төлеп жатқан өнер иелері де бар да, біз бұларға жалпы шара қолданып, ай сайын бізге есеп беріп отырады. Әр облыстың салық мемлекет кірістер департаменттері ай сайын бізге есеп беріп отыр. Мынанша әнші, мынанша биші, мынанша тіркелді деп. Сол бір реті келген кезде біз бұлардың жекелеп аты жөндерін айтамыз. Мысалы, пәленше төлемей отыр, түгенше төлемей отыр деп. Қазіргі уақытта біз бұны айтпай отырған себебіміз, мысалы, бұлар сол деңгейге бірден жете қойған жоқ. Қаншама еңбек кетті, халықтың алдындағы беделіне нұқсан келтірмеу үшін біз қазіргі уақытта жекелеп пәленше төлеген жоқ, түгенше төлеген жоқ деп айтпаймыз, бірақ бір реті келген кезде біз бәрін жайып саламыз. Түсінікті, иә. Мысалы, мен жаңа шоу бизнес өкілдері бар, бұдан бір жаңа кәсіпкерлер бар, жаңа тіркелмегендер көп, ол салықтан жалтарып жүргендер бар, әлі тіркелмегендері де бар ғой. Жалпы тіркелу механизмі қалай, қысқаша түсіндіріп бересіз бе? Енді жаңа ол неден адамдар қашады? Құжат басылып бар ма, уақытты көп ала ма, әлде? Жоқ, енді қараңыз. Сіз үйде отырасыз, қазіргі кез келген соннан электронды кілт ала аласыз. Электронды кілт алғанда арнайы өтініш жібересіз, болды. Салық мемлекеттік кірістер органдарына барып әуре болмайсыз. Сол арқылы үйде отырып, әлеуметтік интернет байланысы арқылы салық есептілігін 6 айда бір рет тапсырасыз. Кезінде бізде 3 ай сайын тапсыратын, қазір 6 айда бір рет тапсырады жаңағы. Оңайлатылған декларация негізінде. Патент негізінде жұмыс атқаратын болса, бұл кезде де олар үйде отырып бәрін істеуге болады да. Барудың керек. Сонымен қатар кейбір елдерде халықтың арасында мынандай пікір туындап жатады. Ойбай, не дейсің, ашу оңай, жабу қиын деп. Жоқ, бұл да оңай. Бірақ заңды бұзған жағдайда, дұрыс салығын төлемеген жағдайда оған қиындықтар туады. Ол барлық, ол салық қайдан кетті, қайда кетті, қайдан келді, қайда кетті деген сұраққа жауап беру керек қой. Жаңа электронды үлгі туралы айтып кеттіңіз ғой, одан кейін жаңа мерзімді де ұзартыпсыз, жаңа 6 айда бір жаңа есептесуге болады деп. Бұдан басқа тағы қандай жеңілдіктер жасалып отыр және көзделуде осындай жеңілдіктер жасалып? Біздерге қазіргі жалпы жеңілдік деп айтуға болады. Мысалы, патенттегенде жұмыс атқаратын болса, ол 2% салық төлейді. Жалпыға бірдей оңайлатқан декларация негізінде жұмыс атқаратын болса, бұлар 3% төлейді да жалпы айналымнан. 6 айда бір рет салық есебін тартады. Жаңа патент негізінде мысалы 1 айдан 1 жылға дейін алуға құқы бар оның ше. Бірақ олар жалдама жұмысшы ала алмайды. Сонымен қатар жаңағы оңайлатқан декларация негізінде де олардың айналым көлемін де көбейттік осы уақытқа дейін. Сонымен қатар жалпы бірдей режимде жұмыс атқарады, таза пайдасынан 10% табыс салығын төлейді. Сонымен бірге біз мүлік, жер салықтарынан, көлік салықтарынан арнайы босатылған тұлғалар бар. Олжас Асангелдіұлы, өкініш көре, бізге берген уақыт шектеулі, 15 минутымыз әдегенде өте шығыпты. Сондықтан енді осылай студиямызға келіп, өз пікіріңізді білдіргеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Тағы да бірқатар сұрақтарым бар, енді өкініш көре, келесіге қалдыруға тура келеді. Әрине, рахмет. Ал көрермендерге айтарым, бүгін бізде қонақта Қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитетінің бас сарапшысы Олжас Отар болды.